Мен Юрий Алексеевич Гагаринмін, адамзат тарихында алғаш рет ғарышқа ұшқан адаммын. Менің ұшуым 1961 жылдың 12 сәуірінде жүзеге асты. Бұл сәт ғылымның жаңа дәуірін ашты. 20 ғасырдың екінші жартысында ғылыми-техникалық революция қарқынды дамыды. 1957 жылы алғашқы жасанды жер серігі ұшырылып, ал 1969 жылы Америка Құрама Штаттары Айға адам қондырды. Бұл жетістіктер адамзаттың мүмкіндігі шексіз екенін көрсетті. Ғылым генетика, микробиология, ақпараттық технологиялар және ядролық физика салаларында үлкен өзгерістер әкелді. 1953 жылы ДНК құрылымы ашылып, ал 1971 жылы микропроцессор жасалды. Бұл жаңалықтар адамдардың өмірін жеңілдетті, бірақ экологиялық және әскери қауіптерді де күшейтті. Сондықтан ғылым тек прогресс емес, ол жауапкершілік. Адамзат оны дұрыс қолданғанда ғана болашағын сақтай алады.